Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді Қазақстан ұлттық арнасының және Қазспорт арнасының телекөрермендері, Белградтан тікелей репортаж таратып отырмыз. Әлем чемпионатының финалдық кездесуі және бірінші болып шаршаланға біздің отандасымыз Сәкен Бибосынов шығады. Оның қарсыласы да осал емес, Хил Роски, бұл Америка құрама штаттарының боксшысы. Жалпы Америка құрама штаттары әлем чемпионатында алтын алмағанына біраз болып қалды. Соңғы мәрте 2007 жылы Хьюстонда өткен әлем чемпионатында Деметриус Андраде алтын алып берген еді. Содан міне араға бірнеше жыл өткеннен кейін бұл елдің жігіттері қазір алтын жүлдеге таласуға мүмкіндік алды. Хил Роски, назарларыңызда, 26 жастағы боксшы, Техас штаты Спринг қаласының тумасы. Осы уақытқа дейін әлем чемпионатында 4 кездесу өткізді. Марио Лавегар, Артур Аванесян, Федерико Серра және Ахтем Закировтан айласын асырған еді. Ал қазір шаршаланға Сәкен Бибосынов, Қазақстан ұлттық құрамасының өкілі. Сәкен, олимпиада ойындарының қола жүлдегері екенде өздеріңіз жақсы білесіздер. Жарыс жолы Бибосынов үшін оңай болды деп айтуға келмейді. Бірінші айналымда өзбек жігіті Хасанбой Дусматовтан айласын асырды. Екінші айналымда үндістандық боксшы Дипакты жеңген еді. Одан кейін Йонель Мартинес Ривастан үстем түсті де Сәкен Бибосынов әлем чемпионатының финалына шықты. Екінші әлем чемпионаты міне жүріп өткен жолдарын қысқаша ғана қазір сіздер назарларыңызға ұсынды. Белград қаласы, Штарк Арена, Марокко, Германия, Алжир, Гватемала және Шри-Ланка елдерінің өкілдері қазылық етеді. Шынменде, осымен 14 жыл оқапты американдық боксшылардың әлем чемпионатында топ жармағанына. 2007 жылы Чикагода өткен әлем чемпионатында 2-1 американдық боксшы алтын медальға қол жеткізген еді. 51 келі салмақта Раши Уоррен чемпион атанса, 69 келі салмақта Деметриус Андраде әлем чемпион атанған болатын. Екеуі де кейін кәсіпқой боксы үлкен жетістіктерге қол жеткізді. Деметриус Андраде қазірдің өзіне де әлем чемпионы болып табылады. Раши Уоррен болса, қазақ бокс жанкүйеріне де танымал бұл спортшы. Жанат Жақиянов, естеріңіз болса, кезінде дәл осы Раши Уорреннің отанына барып, қолынан чемпиондық белбеуін тартып алған еді. Міне осы 14 жыл ішінде Америка құрама штаттарынан бірде бір әлем чемпионы шықпаған екен. Ал соңғы мәрте әлем чемпионатының финалында 2017 жылы қазақстанды Қайрат Ералиев пен Дюк Раган кездескен болатын және сол кездесуде Қайрат Ералиевтің мерей үстем болды, әлем чемпионы атанды. Енді дәл сол жолды Сәкен Бибосыновқа да тілейміз. Міне қазақстандық боксшы өткен әлем чемпионатында алтын бұйырған жоқ еді. Мырзағали Айтжановтың да рингтің жанында тұрғанын көрдік. Жеке бапкері және бойлары шамалас, бұл екі боксшының Бибосынов үшін оңай болмайтыны анық. Дегенмен жеңіс күтеміз. Польшалық төреші шаршалаңдағы бас қазы қызметін атқарады. Алғашқы раунд. Иә, жекпе-жекте міне басталды. Екі боксшы да асықпай бастағанын көріп отырсыздар. Әлі соққылар жоқ. Сәкен Бибосынов джеб соққыларымен қарсыласын тексеруде. Иә, өзіне ыңғайлы мәнерде бірден бастап отыр. Жинақы алғашқы сәттерде міне біраз бір-бірлерінің мүмкіншіліктерін бағалап алу керек. Бибосынов болса біртіндеп ығыстыра бастады. Ішке басқа ойнап тексеруде қарсыласының. Хил тарапынан да жасалған соқы, алайда Бибосынов дер кезінде артқа қарай сырғып, артқа қарай жүріп үлгерді кетіп. Бұл кештің ең алғашқы жекпе-жегі, сондай бір психологиялық қиыншылықтар болуы мүмкін. Алғашқы раунд барысында бір-бірлеріне бейімделіп алу үшін жалпы рингті сезіп, кішкене бойда қан жүгіртіп терлеп алып, сондықтан алғашқы раундта сақ болуы мүмкін. Кеше Жүсіптің жекпе-жегі естеріңізде болса, алғашқы раунд өте сақ болған еді, бірақ 2-3 раундта толықтай ашылып, тіпті 3 раундта нокдаунға жіберді қарсыласын. Бибосынов қазір
басымдықты өз қолына алған, және міне, қазір Сәкеннің екі бірдей ұрған соққысы қарсыласына дәл тиген көрдіңіздер. Джеб соққылары алыс, ара қашықтықтан Сәкен Бибосынов өте жақсы ойнауда, өзіне де қазақстандық боксшыға ыңғайлы бұл қашықтық. Міне, қуып жүріп ұруда, екі бірдей комбинациялық соққысы Сәкен Бибосыновтың қарсыласына тағы да өткенін көрдік. Әлі аңды сумен жүр боксшылар, ашыла қоймады. Көрмесе Хил сақтан жүрген боксшысы. Бибосынов өзіне бір ыңғайлы мәнерді тапты, не істеу керек екенін біледі. Хил міне бірде шабуға көшеді, бірде міне бір орында тұрып қалады. Міне тағы да Сәкен Бибосыновтың комбинациялық шабуылы жақсы тигізді. Иә, осындай шабуылдар көбірек болса, сол қолын қосқан кезде соққылар дәл тиіп жатады. Мырзағали Айтжанов болса, бір орында тұрма деп қазір Сәкен Бибосыновқа ақыл кеңестерін айтуда. Тағы да жақсы Сәкен тамаша тигізді осы жерде. Төреші де тоқтатты. Міне, Мырзағали Айтжанов бапкерде бас бармағын көрсетті. Әдемі тигіздің деп. Осындай бір соққылардың өзі бірінші раундтың мәселесін толық шешіп тастауы мүмкін. Иә, қазір соңғы секундтарда шабуылдап кету өте маңызды. Иә, Хил. Міне, тағы да комбинация Сәкен Бибосынов тарапынан. Осы раундта бейімделе алмаған сияқты ақыры. Иә, бата алмады біздің Сәкен Бибосыновқа. Бірінші раундта өз аяғына жетті. Қазір төрешілердің есебін көрейік. Иә, бірінші раунд тіпті бір төреші қарсыласқа 8 деген ұпайды да берген көріп отырсыздар. Толық Сәкен Бибосыновтың басымдығымен өтті. Қазақстандық боксшы алда, осы қарқыннан қайтпау керек. Тағы да бір екінші раундты осылай жеңіп алса әдемі болайын деп тұр негізі. Иә, бірінші кезең барысындағы қайталау сәттерді де сіздердің назарларыңызға ұсынуда. Ішке ойнады, қарсыластың шабуылынан да жақсы, дер кезінде қашып кете білді. Дәл осы сәтті раундты қазір ары қарай жалғастырады деп үміттенеміз. Роско әрине түсініп тұр қазір алғашқы раунд ұтылғанын, жаттықтырушылар да айтты. Сондықтан екінші раунд американдық үшін маңызды. Егер екінші раундта өзгерістер енгізе алмаса, үшінші раундта ол тіпті керегі де жоқ болады өзгерістер. Міне, жақсы артқа қарай шегініп бара жатып, тағы да Сәкен Бибосыновтың ұрғаны тиді. Міне, өзі де шабуылдай бастады. Оң қолын қоса бастады Роско Хил. Джептерді өте жақсы қолданды қазір. Керемет. Сол қолымен осы бір тұста Сәкен Бибосынов шабуылын жақсы түйіндеді. Дәлдік жағынан біздің батырымыз алда. Бибосыновтың бірде бір артық қимылы жоқ. Алдың қолымен түртіп жүріп, сол қолды салып жүреді. Толықтай бір раундты да шамамен осылай өткізсем, екінші раундта сол нәтиже берген тактиканы жалғастырып отыр. Әне Роско Хилге арақашық түзу біраз қиыншылық, өте жақсы. Міне тағы да сол қолымен тигізе алды соққыны. Тағы да бір хук Сәкен Бибосынов тарапынан жасалған. Міне тартып көріп отырсыздар ғой, оң қолымен түртіп джеб соққыларымен қарсыласын алдап шабуылына сол қолымен жақсы нүкте қоюда Сәкен Бибосынов. Хил жақындаған сайын соққы өткізіп алады. Міне ойланып барып шабуылдай бастады. Бұған дейін көрдіңіздер, Роско Хил өзі бірінші нөмірлі болып жұдырықтаспақшы еді, бірақ Сәкен сол қолымен барлығын орнына қайтарды. Өзі де қазір бір ауыр соққы өткізіп алды. Нағыз бір ақылдың айқасы болып тұр. Бір жарым раундтың ішінде өткізген ең ауыр соққысы шығар, жаңағы оң қолымен тиген соққы Роско Хилдің орындауында. Бақылаудан шығаруға болмайды, және осы қарқыннан да екі боксшыға шығып кетуге болмайды. Онда басымдық бірден қарсыласқа өтіп кетуі мүмкін. Ойланып ойнауда. Бибосыновтың бұған дейінгі жекпе-жектерін еске алатын болсақ, бұл ең мінсіз өткізіп жатқан жекпе-жегі шығар. Бұған дейін талай қиыншылықтар көрді ғой.
жеткізет башына. Бірақ осы Хилге қарсы қандай керемет өнер көрсетіп отыр. Негізі көбінде өз Сәкен екінші номермен ойнайтын еді, жұдырықтасатын еді. Хасанбай Досматовқа, Дипаққа қарсы кездесуде де. Бірақ бұл кездесуде шабулға бару керек. Енді шабулдағы мәлеуетінде Сәкен Бибосыновтың көрудеміз. Жаман емес тағы да комбинациясы шабулы сәтті шықты. Өзі дер кезінде соққыдан қаша білді. Тек екінші соққысы америкалық боксшының тиді демесеңіз, біріншісін өткізіп алды. Осы жерде Хил тарапынан тағы да екі апперкот соққы өтті. Бұл раундта, қалай дегенмен, Хилдің алғашқы раундпен салыстыратын болсақ, тиген соққылар көбірек, бірақ раундта жеңіске жетуге жеткіліксіз әрине. Төрешілердің бұл раунд бойынша қандай қорытындыға келгенін күтетін боламыз. Бұл 51 келі салмақтағы ақтық сын, бұдан кейін 54 келі салмақтағы жекпе-жекте тамашалайтын боламыз. Міне, қазір көріп отырсыздар, тағы да 5-0 есебі тіркелді. Барлық 5 төреші де жеңісті екінші раундта Сәкен Бибосыновқа берді. Енді уақыттың алдына түсіп, Исатай қазір жүгірмей қоя тұрайық, үшінші раундты көрейік. Содан кейін енді әлі мақтап үлгереміз Сәкенді қысқа қайырғанда. Екінші кезеңдегі ең айшықты сәттер назарларыңызда. Жылдамдық жағынан да қарсыласынан бірінші болып, ұру кезінде де қорғаныс сәтінде де Сәкен Бибосынов сөзсіз алда тұр. Финалдық раунд үшінші кезең. Роско Хилла бұл раундқа қандай жоспармен шығады екен? Екі раунд бойы ұтылып келе жатқан түсініп тұр американдық боксшы. Және өзіне шабуылдай бастады. Қазір Сәкен Бибосыновқа тапсырма оңайлау. Басымдықты сақтап қалу. Тым көп еркіндік беріп қоймаса болды әтеуір американдық боксшыға. Екі раундта да ұстанған тактикамен арқарай жалғастыра беру керек. Бұны өз де түсініп отыр әрине. Қазір денемен қалай, дене қимылдары арқылы қалай қорған алды. Міне тағы да сол қол. Қай уақытта соққы жасау керек екенін білет Бибосынов. Бірде бір артық қимылы жоқ. Финалда дәл осындай бокс көрсетеді деп ойлаған жоқпыз шыны керек. Өте жақсы. Тағы да оң қолмен соққысын дарт алды Сәкен Бибосынов. 2 минуттай уақыт бар әлі алды. Бір орында тұрма деген қазір кеңес беріп отыр. Кейбір сәттерде байқап отырмыз әрине. Сәкен Бибосынов бір орында тұрып қалып жатыр. Америкалық боксшы да шабуыл жасап жатқан жоқ бұл үшінші раунд барысында. Сондықтан енді Сәкенге де ол ыңғайлы, қатты жақындай да берудің қажеті жоқ. Дегенмен осы раундтың жартысы аяқталғаннан кейін Бибосынов қайтадан басымдықты өзінің қолына алды. Және бір айта кетерлігі, шабуын бір ғана соққымен аяқтап жатқан жоқ. Кемі 2-3 соққы, әсіресе сол қолының соққылары ауыр. Тағы да жақсы ойнап кетті, шығып кетті бұл қауіпті сәттен. Не деген қорғаныс десең шығадыр. Қалай ғана қорған шықты. Денесі де, денесімен әдемі қимылдап, аяқта ойнап. Джеппен бастап көрген еді. Ойдағыдай шықпады. Міне қарымта шабуыл қазір Сәкеннің орындауында. 30 секунд уақыт бар және тағы да соққа алмасқан сәтті көріп тұрмыз. Сәкенде есесін жіберген жоқ, бірақ қатты көп аяққа отырып бір орында тұрып қалуда Сәкен Бибосынов. Кеше бір күн демалған қандай жақсы болды. Иә. Қазір өте жақсы бабында екенін көріп отырмыз. Өте жылдам, соққылары да ауыр. Қарсыласының барлық іс-қимылдарын сезіп тұр. Соңғы секундтар және біз екінші алтын медальға жақын қалдық. Енді құттықтай беруге болатын шығар. Енді құттықтай беруге болады. Қадірменді қазақ жұрты әлем чемпионатындағы екінші алтын жүлде құтты.
құтты болсын. Үшінші кезең барысында да, раунд барысында да Бибосынов қарсыласына көп бір басымдық бермеді. Осылайша, қазір Сәкен Бибосынов қазақстан ұлттық құрамасын бірінші орынға шығарып отыр. Командалық есепте. Және сол нәтижені Серік Теміржанов қазір нығайтады деп үміттенеміз. Дәл осы жұптан кейін Серіктің өнерін тамашалаймыз, сондықтан көгілдір экраннан алысқа ұзамаңыздар. Енді бізді бірінші орыннан тек Куба құрамасы ғана түсіре алады. Ресейде кеше екі боксшы шықты ма? Иә, бүгін тағы бір боксшының өнерін тамашалаймыз. 75 келі салмақта. Ladies and gentlemen, after three rounds of action here in Belgrade, we go to the judges' score totals. The winner of the 2021 AIBA Flyweight World Boxing Champion by majority decision, by unanimous decision. Yeah, бір ауыздан төрешілердің шығарған шешім бойынша Сәкен Бибосынов әлем чемпионы атанды, ардақты ағайын. А? Я төрешінің өзі бұл жерде қателесіп қалды. Американдық түсініп тұр, өзі мойындады. Жоқ, мен емес, мынау дейді. Иә. Мындай да болып тұрады, иә. Төреші шатасып қалды, польшалық. Дұрыс естімеді ме, әлде ағылшын тілін дұрыс білмей ме? Сәкен Бибосынов міне осылайша әлем чемпионы деген атаққа қол жеткізді. Исатай, өзің бір әңгімеңде айтқан едің. Егер Сәкен әлем чемпионатының алтынын алса, онда биылғы жылдағы, биылғы Қазақстанның ең үздік боксшысы деп атауға болады деген едің. Иә, еш күмәнім жоқ. Мынадай жетістіктен кейін олимпиада ойындарында қандай керемет өнер көрсетті. Финалға шығуға да жақын болды. Таңғалдырған боксшылардың бірі бұл. Және әлем чемпионатын алатын болсаңыздар, қандай жолды өтті дәл осы финалға дейін? Қандай боксшылармен қолғапты үйістірді? Дәл осы әлем чемпионатындағы оппозициясын қарасаңыздар, онда еш күмәніңіз болмау керек. Көп кездесулерінде андердог болып саналды, әсіресе басындағы. Сондықтан міндетті түрде көрермен де, жалпы федерация, Қазақстан бокс федерациясы да бұл жігітті жылдың ең үздік боксшысы деп танитыны еш күмәнің жоқ.